Барлықтарыңызға сәлем, достар! Бүгін бізде қызықты видео болады, себебі бүгін бізде қонақта Әбеке, Раяна, Мұхаммед. Вот, Әбеке, янып түсір. Вот, достар, бүгін бізде бір подписчиктарымыздан посылка келді. Посылка келді, ал енді кеттік, көргілерің келіп тұр ма посылканы? Кеттік, жүріңдер. Достар, бізде, білмеймін, бір ерекше посылка келді. Жүр, Мұхан, посылка келді, бол, жүгір. Әбеке, не келеді деп ойлайсың? Лабубу деп ойлайсың ба сен? Иә. Сен ше, сен де ма? Мен, иә, бірақ ішінде шоколадтар, миколадтар, блокнот сондай бар деп ойлаймын. Иә, достар, мен де, өйткені каждый подписчик сондай шоколад, сондайлар береді. Сондықтан да біз қазір вартаны ашып көретін боламыз, себебі бізге сондай посылка келді. Аяқ киімдерін киіңдер, достарым. Мұхаммед, кел. Вакуку, вакуку. Достар, Ваку, мынау не? вакуку. Сен кімсің? Мен 2025-тің трендімін. Райана, білесің ба? Мен білмеймін. Мен білем. Ваку, ваку, ваку. Не ол сонда? Әбеке, білесің ба? Жұмсақ. Сен неғып лабубу киіп алғансың, сен атың Вакуку Бұл болса? менің досым. Мен екінші орындамын. Бір апта болды шыққаныма. Сенің атың сонда Вакуку ма? Иә. Вау, достар, мынаны қараңыздар, сүйкімді. Шаш қалсын ба, немене? Мә, күшті ғой, иә, Әбеке? Жүр, Мұхан, жүр, кіргіземіз. Кеттік, жүріңдер, Вакукуды кіргіземіз. Көтеріңдер. Опа! Мен сендерге сыйлығым бар. Әкелем. Вакуку? Бізге лабубу бермекшісің ба? Иә. Әбеке, бізге лабубу ұнамайды, иә? Лабубу хиттан қап кеткен, если что. Бізге лабубу ұнамайды, иә? Лабубу хиттан қап Мына кеткен. екі лабубуды мен Раянамен. Абонай. Абонай, алыңдар. Ой, сендерге лабубу ұнамайды, иә? Бізге лабубу ұнамайды. Бізге ана Вакуку? Вакуку ұнайды. Иә. Вакуку. Оля, соны айтамын, бірақ а, трендтен қап кеткен, иә? Лақтыра салыңдар онда, бізге керек емес. Вакуку бар ғой. Соны айтамын, лақтыра салыңдар лабубуды. Бізге керек емес, иә, ол? Лабубу. Бізге вакуку келді, достар. Мұхаммед, бізге вакуку Ана келді. бетте лабубудан жұмсақ. Лабубудан жұмсақ па, не? Достар, мынаны қараңыздар. Билейді екен. Тұр, мына тетікті басып көрейікші. И, и, и. Е, достар, қатып қалды. Өсіп қалды. Басшы, қайтадан қосшы. Вакуку. Мынау не екен? Вау. Е, может, бұған бір бәлелер, заданиялар қойып көреміз? Давай. Анау не өзі? Бұл вакуку деп тұр ғой бұл жерде. Вау, күшті екен. А, сен секретный вакукусың ба или кәдімгі обычный сұр түсті вакукусың ба? Мен сұр түсті вакукумын. А, мынау шалбардың жасыл, екеуі сондай түс болып араласа ма сонда? Сенің барлықтарының бастарында капюшон бар ма, не? Иә. Вакуку. Ваку, ваку, вакуку. Достар, мынаны қараңыздар. Өшіре тұрайықшы, сіздерге обзор жасайық. Достар, мынаны қараңыздар. Мына вакукудың қасы мынандай екен, вот. Вот. И осындай нелер бар екен, жазулары. И бізге осындай секретный емес, обычный лабубу шығыпты. Қараңыздар, прям билейді, достар. Тоқтап қала салады. Кірпігін қараңыздар, достар, прям сүйкімді ғой, иә, Раяна? Иә, өшірейін Жүр, ба? үйге кір, қоста, үйге кіргіз. Вакуку, жүр, кеттік біздің үйге. Ей, лабубу ұнамайды бізге. Көтер, әкет. Әбеке, мусорға тастама. Аю ұнайды, иә, Мұхаммедке? Достар, вакуку бізді тыңдап, артымыздан келе жатыр. Мына қара, сен сонда мына лабубумен доссың ба? Қараңдар, міне, достар, мынау Крайбеби алтыншы орында. Достар, короче, мынау лабубу, міне, лабубулар біздің каналдан көрсеңіздер болады. Біз сол кезде лабубуды ұнатқанбыз, бірақ бізге қазір вакуку ұнады. Иә, давай маманы вакукуға көндіреміз. Давай. Мама, Мама, маманы шақырыңдар. Мама. Мама, келші. Мін, мама, мынаны қарасаң, үйге не келген? Біздің подписчиктардың вакуку деген ойыншық келіпті. Басқаша ғой, иә. Бұл, короче, мама, лабубу, бұл лабубудан кейінгі екінші орында екен. Күшті. Қараңыз, сүйкімді, жұмсақ еще. Орында не? Мама, бізге подписчиктарымыз жіберіпті мынаны. Қойшы. Иә. Бұл әлі дамымағандай еді ғой, уже трендке шығып Мама, кеткен бір ғой, аптаның иә. ішінде, короче, трендке шығып кетіпті ғой. Қазір 2025-дің хиті екен. Қарасаңызшы, сұр түсі шықты бізге. Ғой, ә? Иә. Керемет. Куку. Нам күшті. Куку, мен айналдым. Күшті. Енді бұны не істейміз? Алып қаламыз Білмеймін ба ғой. өзімізге? Иә, алып қалайық, алып қалайық. Достар, бізге қатты ұнап тұр. Зиян емес па ол? Білмеймін. Қорқынышты емес па екен? Көңілді лафу. Сүйкімді вакуку. Вакуку, иә? Қорқып тұрмын мен бір жағынан, достар. Сол, мен де бірақ алып Бірақ сүйкімді ғой. Кәм, көрейікші, тексеріп. Мынаны қараңыздар, айналдырып жатыр. Е, бұлар балаларды ойнатса жақсы екен онда бұл, иә? Иә, біз қарамаймыз, екеуміз қыдырып жүреміз, иә. Бұлар бұны лақтырып жіберді, ұнамайды деп. Иә. Керек емес дей ма, не бұларды? Мама, бірақ сіз қанша ақша сатып алдыңыз, иә? Иә, не істейміз енді? Мама, ей, Райна, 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 кел мамаға. Мам, бізге вакуку алып беріңізші. Вакуку әперші. Иә, біз вакуку. Тура осындай ойыншықтардың 10 штугін, 100 000 штук алғымыз келді. Бұл бізге керек емес. Қой. Лақтырма. Ойбай, достар, ей, мен подписчиктеріме берем ғой. Сендерге ұнамаса, оқырмандарыма берем ғой. Онда, достар, біздің комментарийға өздеріңіз күшті күшті комментарий жазып кетіңіздер, сіздерге лабубу сыйлайтын боламыз. Бізге әйтең лабубу ұнамайды бірінші орында. Қаншаншы орында? Бірінші орында. Мама, бірінші Иә. орында күшті. Негізі вакуку бірінші орында болу керек, иә. Иә. Мен бұл блогерлердің үйіне әдейі келдім, өйткені менің бір жоспарым бар. Мен бұл әлем бойынша рейтингім бірінші орын болу керек және мына лабубулардың көзін құртатын боламын. Мына екеуі екінші бұл әлемде болмайтын болады. Бүкіл әлемді жаулап алатын боламын. Балалар, келіңдер. Ура! Қазір біз шорт түсіретін боламыз ютубқа. Иә! Сендер екеулерің бетімді сүйіңдер. Енді мені бүкіл балдар ойнайтын болады, мені хит болып кетемін. Және